6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Кешегіде көңілді ойын ойнайтын боламыз. Жарай ма? Сау болыңдар. Ханшайым, қайырлы күн. Бүгінгі кезекші мен сержант Айдар. Алуаның анасы үй жинап жүр. Және ол кісінің осы бөлмеге де кіру ықтималдығы жоғары болғандықтан, сізден өтініп сұрайым. Біраз ұйықтай тұрыңыздаршы. Сержант Айдар, көп рахмет. Өзімнің де ұйқым қанбай тұр еді. Сержант Айдар, мен терезеден даладағы ауа райын көргім келіп тұр. Жоқ, қонжық, болмай. Барам, көрем, келем, азақ уақыт. Болмай, дедім, қонжық. Егер қазір алуаның анасы кірсе, бәрімізді ұстап алады. Саған керегі сол ма? Ұстаса осы уақытқа дейін бір рет ұстар еді ғой. Қой шенді. Жоқ, қонжық, орныңа барып жат. Ой. Жауынгерімізді шаң сорғыш сорып әкетті. Байғыз сержант Айдар, бір жақсы жауынгер еді. Еңілік, жоқтау айтпай қоя тұршы, әлі де құтқара аламыз ғой. Бірақ, сен барлап келші, үйде алуаның атанасы бар мекен. Аха, алуаның әкесі мен анасы көліктеріне отырып кетіп барады. Онда сыртқа шығып, жауынгерімізді іздейік, кеттік. А, қонжық, кеттік. Аншайым, өздеріңіз бара беріңіздер. Ол жауынгер мені бағана жібермей қойған. Мен де оны қазір құтқаруға барғым кеп тұрған жоқ. Қонжық, сен осындай жағдайға түсіп қалсаң, алайда саған ешкім келмей қойса, қайтер едің? Ол да біздің ойыншықтар патшалығының тұрғыны ғой. Қане, тез тұр да жүр. Әмір етем. Демек, алуаның анасы шаңсорғышты тазартқан болып тұр ғой. Онда қоқыс жәшігін қарап көрейік. Кеттік. Үйде ешкім жоқ қой. Ұмыттыңдар ма? Я. Қоқыс салатын шелек осының ішінде. Бірақ, іске сәт. Ханшайым, мұнда шелек бар. Бірақ ішінде таза қоқыс қапшығынан басқа еш нәрсе жоқ. Онда бізге осыған дейін болған қоқыс қапшығын табу керек. Ол енді даладағы қоқыс контейнеріне кеткен болу керек. Кеттік. Алақай, далаға шығамыз. Далаға шықпайтын болдық ба сонда? Сержант Айдар, сен бісің? Ханшайым, мен мұндамын. Дұрыс болған екен. Оны түсіндік. Енді сәл күте тұр. Сені қоқыс қапшығынан құтқарудың жолын ойластырып көрейік. Я, күтемін. Бұл қапшықтың аузын ашуға біздің шамамыз келмейді. Ол анық. Енді не істейміз? Әскер басымен қалған жауынгерлерді шақырсақ қалай болады? Дұрыс айтасың, бірақ. Әскер басы Батырханов, әміріңізді орындауға әзір. Өзіңнің сарбазыңды құтқаруға келіп тұрғаныңды білмейсің ғой. Түсінбедім, аса мәртебелі ханшайым. Әскер басы, сіздер түнгі кезекшіліктен кейін демалып жатқандарыңызда сержант Айдарды шаң сорғыш сорып алды. Қазір ол мына қоқыс қапшығында. Біздің қолымыздан оны құтқару келмегендіктен сізді шақырдық. Түсіндім, қазір жауынгерлерімді қоқыс қапшығының аузын ашуға жіберейін. Сарбаздар, алға! Қапшығын тесе алмасаңдар, несіне әскер атанып жүрсіңдер? Ендіше өздерің бір амалын табыңдар. Ал таптық, қапшықтан арырақ тұрыңдар.
Рахмет сіздерге. Қонжық алғысым шексіз. Сен болмасаң, даладағы қоқыс контейнеріне кетіп қалар едім. Оқасы жоқ. Енді мына қоқысты қалай жинаймыз? Соны ойласайық. Бұндай құтқару операциясынан кейін демалу керек шығар.